Assalamu alaikum, kadirli körermen, eferde İman Nuru. Bağdarlamamızın bugünkü tağırıbı köptün kökeyindegi saval. El işindegi imamdarımızga, ustazlarımızga jeyi koyulatın suraqtardın jeyindigin meymanımızga koymaqpız. Al meymanımız Aqtöbe Oblıstık Ortalık Nur Qasır Meşitinin naib imamı Azat Yerlanulu. Hoş geldiniz. Hoş gördüm. Azat Mırza, aldımen sport meselesinden bastasak, elimizde sport künnen günge karıştap damıp keled, aralaş jekpe-jek, futbol jıldızları, ulttık sportumuzdun ökülderi de künnen günge tanımalılığın arttıruda. Degenmen osı sporttardın köbine bukmekerlik kengseler köбүнө демеуші болып жатады. Осы жайлы айтсаңыз, енді ұлттық спортымызды ұлықтау бәрімізге міндет екені айқын, бірақ осы жағынан қалай болады демеушілері букмекерлік кеңселер болып жатса. Бисмиллахиррахманиррахим. Енді жалпы қазіргі таңда өзі өзекті мәселелердің бірі осы тақырыптар болып тұр. Жалпы енді біздерде Алла Тағала Құран Кәрімде жаңағы былай жалпылама мағынасын айтқан кезде жаңағы құмар ойындар, арақтар, жаңағы балгерліктер сомен қазіргі таңда өзі заманауи шығып отқан нәрселердің бәрі былай айтқан кезде ол дұрыс емес деп айтып отырды. Одан лағаллакум туфлихун, мүмкін сендер олардан құтыларсыңдар дейді. Енді біздерде былай айтқан кезде шариғатымыз адал жолмен астау болды. Бізді пайғамбарымыздан да оны бізге айтып кеткен. Жалпы бұл ақша тігу мәселесінде қандай да болмасын, ол пайыз нәрсе бар, ақша тігу нәрсе бар, ол деген адал ақша емес. Оны ұйымдастырған адамдардың қайсы бір болмасын, оны адамға бір пайда берсін, отсын деп айтпайды. Ол адам сондай бір жасақ болған программа. Адам отылу үшін жасақ болған. Ол жерде пайыз болған нәрседе береке болмайды. Жалпысында осы қазіргі таңда жастарымыз көп сұрайды осы мәселеде. Ол нәрсе жаңағыдай біз ойнасақ 1000 теңге саламыз, бірақ бізге 5000 теңге береді дейді, бірақ ол жерін көріп отқан жоқ. 10000 теңге, 20000 теңге салып отқан. Ол сол ойлап болады. 5000 теңге отам дейді, сонымен арғында да кетіп қалып жатады. Енді мына спорт түрлеріне демеуші болып жатыр ғой, оларда біз қолдау білдіріп жатырмыз дейді. Тіпті мына біздің еліміздің футбол чемпионаты осы букмекерлік кеңсенің атымен аталады. Оларды демеуші қылуға бола ма бұл жағы қалай? Жоқ, негізінде ол қандай болмасын жағдайда ол дұрыс емес мәселелердің бірі де. Дұрыс емес нәрсе. Ол нәрсе тыйым салынған нәрсе. Түсінікті. Енді мешіт жамағатымен жиі кездесесіздер, жастар сіздерге жиі жүгінетін болар, осы букмекерлік кеңселерге кіріп кетіп сіздерден ақыл сұрай барған жастар бар ма? Ондай жастар көп, ата-аналармен де келіп жатады. Тіпті жаңағы қазіргі тілде айтқан займ дейді ғой, жаңағыдай қарыз алу, сондай нәрсе көбейіп кеткен. Көп балалар сондайға кіріп кеткен. Көп жағдайда осындай ата-аналар келіп жылап келіп жатады. Балалар былай айтқан кезде зомби сияқты оқып қалғанда, олар да сондай жаңағы ана алады да осыны жауып тастаймын дейді де. Оның бір жетінен жаңағы ол да дұрыс емес та, жаңағы қарамайды екен, сенің историяңа қарамайды екен. Жаңа алады, бір жерден барып алады, ана екінші жерден барып алады. Сондай мәселе біздерге көп келіп жатады. Миллиондаған қарыз ақшалар. Түсінікті. Осы өзім қорлық жайлы, мына пайызбен біреуден ақша алу, қарыз алу жайлы дінімізде қандай да бір хадистер, оқиғалар келтіріле ме, осы туралы айтсаңыз? Жалпы енді жаңа Құран Кәрімде айтып кеткендей, жаңағы өзім пайыздарды бізге Алла Тағала тікелей бізге тыйым салып тұр. Жаңағы ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жанындағы көптеген хадистер бар осы өсім жайында. Жалпы ол нәрсе жаңағы болмайтын нәрсе да. Қандай да бір жаңағы кімде кім жаңағы баласын, отбасын жаңағы сол өсімдікпен тамақтандырған болса, ол білсін дейді, ол өз баласына көме өңешіне от тығып атқан дейді. Сол себептен жаңағы қандай да болмасын жұмыс жасаңыз адалынан болу керек. Пайыз нәрсе ол мүлде шариғатымызда дұрыс емес. Түсінікті. Енді қазір әлеуметтік желі танымалдылықтың бір құралы болды ғой. Имамдарымызда желілерге түрлі видеолар жүктеп жатады, әртүрлі тақырыптарда. Кейде осы имамдарымыздың пікірі бір-біріне қарама қайшы болып жатады. Түрлі сұрақтарға келгенде әртүрлі жауаптар беріліп жатады. Содан кейін халық имамдарымыздың біліміне қатысты, қай жақта оқығанына қатысты түрлі сауалдар қойып жатады. Осы имамдар бізде қалай оқылады? Елімізде оқи ма? Еліміздің қай қаласында оқиды? Жоқ әлде шетелдерге жіберіп оқытып жатырмыз ба? Осы кадр дайындау мәселесі туралы айтсаңыз. Қадыр дайындау мәселесінде енді жалпы былай қарасақ, осыдан алысқа кетпей ақ қояйық, 10 жыл бұрын деп айтайық, немесе сол 10 жылдық аралығында десек болады. Ол кезде біздерде мамандар келмейтін еді. Шет мемлекеттерден жаңағы ұстаздар келмейтін. Былай айтқан кезде араб ұстаздар, жаңағы майталмандар, әрбір саланың майталманы келмейтін. Хадис ілімі болсын, Құран ілімі болсын, фиқ ілімі болсын. Қазіргі таңдарда ол Аллаға шүкір, қазір біз өзіміздің елімізде Нұрмұбарак университетіне қазір білікті мамандар келіп жатыр. Ал оған дейінгі ол ұстаздар келмейтін. Қазір былай айтқан кезде, егер де қандай адам бір ілім іздейтін болса, өзіміздің бірінші еліміздегі жеріміздегі
bilimde tavsiye alı gerek. Oğan jetpey jatsa şetelge şuğa bolat. Barak kazır endi her bir öngörde kazır kolejdar bar, medreseler bolup kazır medrese bırak kolej bolup alıp atır. Almaty qalasında jaŋa Nurmuborag universiteti bar. Sonday jerlerde jaŋa kazırgı taŋda şetelge şıqbay kadırlar dayınalıp jatır. Al oğa deyinki waqta elimizden şetelge asıp oqıp kelip jatqan edi. Bırak kazırgı taŋda ol osı jerdeki bilim alsa bolat. Özünüz kay jaqtan bilim aldınız? Menin özüm Mısır Arap Respublikasında Kayer qalasında sol yaqta bilim alğan. Bizler endi ol kezde jaŋa eki memlekettiŋ ortasında kelisim bolmadı. Sodan keyin barıp o narsa kazır özüŋ jüyesine arnasına tüstü desek bolatı. Kazır köp jastarımız aytıp jatadı endi kelip atıp qızğat endi ustaz endi siz jaŋa şetelde oqağasız biz şetelde oqısaq dep. Bırak şetelde oqan kezde bilsin de jastar. O jaqqa barğandan keyin eşkim onun basını aşıp jaŋa bütkül informasiya sala salmaydı. O jaqta da eŋbektenuŋ keresin, tertewuŋ keresin. Сол себептен биринчи болса элимиздеги өзүнүн канча бала жерге чабатын билүү керек жаштар. Коллеж жагы медресе окусун, университет окусун, университет окуп жаңы бир маман ийеси болгондон кийин одан кийин барса болот. Неге дейсиз го? Мисалга сиз шетел асып бир студент барды. Эч нерсе окумай билмей. Ол жактын климаты башка, жаңы менталитети башка. Ол жакта шадамай калуу мүмкүн. Бир жагдайлар менен ауырып кетип калуу мүмкүн. 3 жыл өтөт, 4 жыл өтөт. Одан кийин окууну бүтүрө албай калса, мына жакка дипломсуз келет. Ал эгерде жаңагы коллеж немесе университет бүтүрүп алатын болса, ал жакта билимин дамытат. Бүтпей калган жагдайда келгенде да отулуста болмайт. Себеби ода жаңагы диплом бар болот. Сондай жаңалай биринчи жаштар биринчи өшөдүн элемин алып, өзүнүн канчалык жерге дейин шабатын көргөндөн кийин барып шетел алса болот. Түшүнүктү. Осы диний окуу орундарындагы билим берүү жүйөсү кандай? Энди карапайым багдарламадан өзгөрөк чыгар. Намаз убакыттарында сабак болмайт деген секилди. Сосын кандай окуулуктарга жүгүнөсүздөр? Мисалы, шет мемлекетте кандай окуулуктар менен окуйт эдиңиздер? Кай тилде окуйт эдиңиздер? Энди биздер энди араб мемлекети болгондон кийин, о жакта жаңагы самолеттен көтөргөндөн кийин казак тилимиз менен орус тилимиз жерде калып калат. Сол араб мемлекетинде баргандан кийин араб тилинде өтөт барлык сабак. Барлык пандер араб тилинде өтөт. Имтиханыбыз да араб тилинде өтөт. Сол себептен жаңағы бірінші адам дайындалып алады. Араб тілін үйреніп алады, жаңағыдай орталықтарға барады. Одан кейін барып жаңағы емтихандар берген кезде бүткіл араб тілінде болады. Өзінің жүйе бағдары бар. Былай айтқан кезде бастаушы кезінде жаңағы бәрін оқытады, барлық саланы оқытады. Мектепке керекті жаңағы бүткіл жаңағы колледждерде оқылатын саланы бәрін оқытады, қосымша жаңағы діни пәндерді оқытады. Енді былай айтқан кезде тек қана шариғат жағымен кете бермейді. Соңында 3-чү, 4-чү курстарда өзүңдүн арнайы мамандыгың боюнча 3 менен 4-тү окуйсуң. А булай жалпы 1 менен 2-ди жалпылама курсту окуйсуң го. Түшүнүктү. Баламды медресеге билдеп бердим деп Абайдын өлөгүндө кездеседи го. Бурунгу медресенин көрүнүшү билим берүү куралы эт, тарбия берүү куралы эт. Типти сол кездеги казак балаларынын көзүн ачуудун жалгыз куралы болду десек те кателешпейбиз. Казиргі медресенин көрүнүшү кандай, медреселердин жумушу тууралуу айтсаңыз. Жакшы, казиргі энди булай айтканыбызда медреселерибиз Аллага шүгүр, кең байтак элибиз бар, кең байтак жерибиз бар. Ата-бабабыз биздер үчүн таштап кеткен кең жерибиз бар. Және де қазіргі әрбір үйде Құран ілініп тұрады, жайнамаз төселіп тұрады, медреселеріміз бар жүйелі түрде. Соған біз біріншіден соған шүкір етуіміз керек. Медресеміз қазір Аллаға шүкір жаңағы мектеп программасы да бар, діни салада бар, және де оның жататын орны, тамақтарының бәрі жүйеленген. Өте керемет жаңағы бір былай айтқан кезде болашақта жастарды тәрбиелейтін орын медресеміз. Ол жаңа тек қана шариғи жағынан емес, өзінің ішкі тәртібі бар. Тәрбиесі бар, жаңағыдай ұстаздарға да жаңағы сабақтарын береді, мектептің сабағын береді деген сияқты, солардың бәрі жүйелі түрде қазір жүріп жатыр. Түсінікті. Мына қайраткерлеріміздің, зиялыларымыздың өмір баянын қарасақ, ауыл молдасынан сауат ашқан, ауыл молдасынан оқыған деп тұрады. Алаш арыстары болсын, басқаларда болсын, алғаш рет кітапты оқулықты ауыл молдасының алдынан көрген деп жатады. Қазір баланы ерте жастан, мектеп жасынан медресеге беруге бола ма, әлде есейген шағын күткен абзал ма? Енді жалпы бала деген ең бойына сіңіретін уақыт осы жастық шағы ғой. Сол кезден баланы жаңағы міндеттемеу керек. Жаңа шариғатымызда да бар ғой, ол нәрсе жаңағы баланы 7 жасынан бұйырасың дейді. Одан кейін ол 10 13-ке келген кезде жаңағы оларды кәдімгідей жақсылап түсіндіресің, түсіндіріп айтып жаңағы намазға келтіресің. Сол секілді жаңағы жалпы былай айтқан кезде бейімделе беру керек те бала деген.
Bir desin namaz okumasa da meşittin körünüsün körsötüp, jağanday aparıp arasında bir körsötüp, o bala jağı bir mindet emes o bar, iman bolup ketu, dinge qurqı jağanday şariatta jürüp ketu, jağı o adamda bulay aytqanız immunitet bolsa şariğı bir. Ol erteng jağanday qazirge jastarımız ornıp atqan jağağı bookmaker deymiz haram oyunlarga barmaydı. O bala närse bala bir kup sekildi. Qazir qazdan bastap neni aytat bolsa o soğun singirip alat da. Görünüz ba? Ал эсегенден кийин ал ортосуна карай өзгөрүп кетет. Казиргі кезде адам жастар казир эки жерден гана тәрбие алат. Жаңа үйдө тәрбие алат, үйдө тәрбие болмаса, жаңа интернеттен алат. Интернетimizдин ичинде жаңа көчөдө кирип кетет, башка да кирип кетет. Сол эки ажо. Сол себептен жаңа үйдөн баштап тәрбиени дурса берүү керек. Түшүнүктү. Интернет демекши, мына имамдарыбызга бала тәрбиеси жайлы сұрақтар жиі келіп жатады. Телефон балалардың қолында, ата-аналар күндіз-түні жұмыста бала тәрбиесімен көп айналысатын уақыты болмай жатады. Осы балалардан, балалардың телефоннан қандай ақпарат алып жатқанын біз қадағалауға міндеттіміз бе? Бұл баланың жеке өміріне тым әсіре араласып кету болып саналмай ма? Жоқ, әрине, қазіргі деген, қазіргі таңда телефон деген, интернет деген жақсы нәрсе. Егер жақсы жағынан қолдансаң. Ал енді қазір бала деген ол нәрсені білмейді ғой. Көп нәрсеге кіріп кетеді, көп нәрсені көреді, ол зиян болады. Мысалы, бәрімізде өзіміздің бала шағымыз бар. Кейде қарап отырсаң, бәрін көре береді. Түнде жаңында шошып оянып жатады. Ол нәрсе жаңында қадағаланбаса болмайды да. Көрдіңіз бе? Ол жаңағы баланы қадағалау керек. Тіпті жаңа смартфон, телефонды бермеу керек. Біздер қазір мынандай болып қойғанбыз. Бала үндемесе екен, миымызды ашытпаса екен, әйтеуір құлағымыз тыныш болса болды деп жаңа телефонды беріп қоямыз да өзіміздің жақта отыра береміз. Ол нәрсе қате нәрсе. Балаға қазірден бастап оны үйрету керек. Бермеу керек, былай айтқанда, бермесе ол бала ол тәрбиеленеді, оған да бейімделеді. Оның орнына жаңағы қазіргі демалыс кездерде оқитын бала оқушы болатын болса, кітап оқыту керек. Дастандар, жаңағы мүмкіншілік болып тұратын болса, жаңағыдай басқа кружоктар дейміз ғой, жаңағы үйірмелерге беру керек деген сияқты да. Бірақ жаңағы телефон, смартфондардан баланы сақтау керек. Түсінікті. Мынадай бір сауал келді өзіңізге. Бағдарламаның алдында жариялаған болатынбыз сіздің кететініңізді. Астанада Евразия ұлттық университетінде дизайн мамандығын 4 жыл оқыдым дейді. Оқуды қызылға бітірдім дейді. Десе де дінімізде сурет салуға адамның көзі бар, жаны бар заттарды бейнелеуге рұқсат етілмеген деп естідім дейді. Енді қайтпек керек. Жалпы енді ол бір енді сурет жағынан енді қалай екенін, қандай екенін білмедім, бірақ жаңағы жалпы табиғат сондай нәрселердің суретін салуға болады дейді ғұлама ғалымдар. Жаңағындай кейбір ғалымдар айтқан жаңағы сурет салуға болады дейді да жалпысында. Ол енді ол да бір қарап тұрсаң не сияқты дейді. Фотоаппарат сияқты дейді да, жаңағы суретіңді алдың, түсіріп алдың. Ол жаңа сақталып қалды дейді. Ал жаңағы енді рұқсат етілген нәрселер жалпы пейзаж деген сияқты, ол жаңағындай соларды сала беруге рұқсат дейді. Түсінікті. Бірақ жаны бар заттарға бәрібір де рұқсат етілмейді. Рұқсат етілмейді жаны бар нәрселерге. Түсінікті. Енді ғалымдарымыз айтады деп айтып қалдыңыз ғой жаңа жауабыңыздың кезінде. Көбінесе имамдарымыз ғалымдар айтады, ғұламалар айтады деп бір күрделі сұрақтарға түрлі мысалдармен емес, осындай ғалымдардың пікірімен, ғұламалардың пікірімен жауап береді. Сол ғалымдар дегеніміз кімдер, ғұламалар дегеніміз кімдер? Өзі қазақтар ма, біздің елдің адамдары ма, әлде шетелдегі адамдар ма, бұрынғы адамдар ма, бүгінгі адамдар ма? Осыны ашып айтыңызшы. Жалпы ғұлама ғалымдар дегеніміз, біздерде енді шариғатымызда 4 мектеп бар. Мазхаб деп жатамыз ғой, 4 мектебіміз бар. Соның ішінде жаңа әр өзінің ғалымдар бар. Жаңағы зерттеп, зерделеп осы жаңағы шариғатты бізге жазып тастап кеткен кітаптар бар. Біз ғалымдар дегенде ол ғалымдардың несі емес, біз оны ғалымдардың айтып кеткен кітаптағы сөздерін айтады да. Көрдіңіз ба? Сол ол жаңа ғалымдарымыз сахабалар, сахабалардың пайғамбарымызға барып тірелетін нәрселерді жаңағылай үкімді біз қайдан аламыз? Үкімді біз Құраннан аламыз, хадистен аламыз. Хадисте болмаса жаңағы сахабалардың жеткен сөздерінен деген сияқты да сондай мәселелерді аламыз. Сол ғұлама ғалымдарымыз соларды жаңағы дәйектерін бәрін жинап, дәлелдеп осы бізге тастап кеткендер. Түсінікті. Мынадай бір сауал қойыпты өзіңізге, аралас шекпе-жекпен айналысамын дейді. Дегенмен дінімізде біреудің бет жүзінен ұруға рұқсат етілмейді ғой, ол адамға зиян келтіру болып саналады. Дегенмен бұл спорт, осыған туралы, осы туралы не айтасыз? Ол енді ол спорт дегенде ол нәрсе негізінде болмайды. Ол жаңағы адамдар енді мен былай істей алмаймын, менің жаңағы табыс көзім деп атады, басқа деп атады. Жоқ, олай нәрсе, ол нәрсе дұрыс емес. Мұсылман мұсылманның бет жүзінен ұруға болмайды. Себебі ол жерде сен шыққан кезде сен агрессиямен шығасың. Сен онымен жаңағы мұсылман бауырым деп қарамайсың. Ол жаңағы клетканың ішіне кіргеннен кейін сен оған қалай да болмасын, сен оны
Korup, kay jerinen tiysen de, kulağı sınsa da, beti көгерсе de, көзі шығып кетсе de, sen oğan zolumdukpen istiyorsun. Sen onu jeñu maqsatında. Sol sebepten jañağa jüzüne nuru, bir musulman musulmanğa tipte jañağandai ziyan bermeu ruxsat etilmeген şariatımızda. Sol sebepten ol närse durıs emes. Түсінікті. Яғни, бұл спортты жалпы дұрыс емес деп қарастыра аламыз ба? Дұрыс емес негізінде, иә. Түсінікті. Ал жалпы дінімізде қандай спорт түрлері енді бұрынғы кезде спорт деп аталмаған болар? Қандай қимыл, қандай жаттығу түрлері құпталады? Енді пайғамбарымыздың Мұстафа саллаллаһу алейхи уәссаламның оғысы жаңа күрес дейді. Сүннет. Күресу. Садақа ату деген сияқты сол негіз сүннет. Енді қандай да бір адамға зиян бермейтін болатын болса, ол жаңағы шариғатымыздың шеңберінде болатын болса, ол нәрсе дұрыс нәрсе. Енді бұл айтады ғой. Қандай да бір спорттың түрі мұсылманның мұсылман адамды жанжалға түсіретін болса, ол нәрсе харам болады дейді. Ол нәрсе дұрыс емес болады. Мысалға қандай да болсын, футбол болсын, басқа бір нәрсе болсын, ұрысып, қырылысып, төбелесетін болса, ол нәрсе дұрыс емес. Сол себептен жаңағыдай қандай мұсылманға зиян бермейді, исламның шариғаттың шеңберінде болған спорттың түрі ол рұқсат етілген. Түсінікті. Ат спорты жайлы бір сауалым бар өзіңізге. Аттың үстінде жүрген уақытың үшін сұра алмайсың деген деректерді бір кейде естіп қаламыз. Осы шын дерек пе? Өзіңіз жауап берсеңіз. Және осы атқа не себепті басымдық берілген, атты не себепті ерекшелеген? Енді өзім былай енді қалай десем болады енді. Шаруашылықтың баласы емеспін. Жалпы енді осындай хадистерде бір естігені бар. Жаңағы жалпы ат үстінде жүрген уақыттардан сұра алмайсың деп жатады. Бірақ енді оны жаңағы егер де ол уақытың жаңағы лағу дейді ғой. Бейберекет уақыт болмаса сұра алмайсың да. Қандай да іс болмасын, сен жаңағы ол қандай да іспен айналыспасаң да, ол құры лағу болатын болса, пайдасы жоқ болатын болса, ол болмайтын нәрсе де шариғатымызда. Бір нәрсе ол қандай да бір істесең, бір пайдаңа асырып істеуің керексің да. Түсінікті. Тағы бір сауал көрерменімізден, мен туған кезде атыма азан шақырды ма, оны білмеймін дейді. Атанам да білмейді дейді. Кеңес одағының кезінде туған көрерменіміз болса керек. Қазір есейген шағында азан шақырса бола ма атына? Жалпы жаңағы кейбір үлкен кісілерде жаңағы отау құрып жатқан кезде жаңағы біздер неке қимағанбыз деп атады. Некедемін, неке қимай туған бала пәленшенің баласы, андай мұндай деп жаңағы шайтанның баласы деп жатады дейді ғой. Ол нәрсе ондай емес. Біздерде ол неке қию дегеніміз қалай болады? Жаңағы дүркіретіп той жасау немесе таныстарды шақыру жаңағы алдынан өту деп атамыз ғой. Сол некенің үкімінде жүреді да жалпы айтқан кезде. Енді жаңағы азан шақыру дегенде де оның атын жаңағы айтып қойды ғой. Сенің есімің осындай осындай деп. Ол кезде ол ешқандай зиян жоқ. Қазірдің азан шақырып қоюдың керек емес. Егер де оның аты бір жаман болмаса жаңағы соғыс деген сияқты ма, басқа бір нәрсе деген жаман Алла Тағаламыз жаңағы пайғамбарымыздан қайтарған аттар бар ғой. Сондай болмаса ол атты азан шақырудың қажеті керек емес та. Түсінікті. Есейе келе өзінің аты өзіне ұнамай атын өзгерткісі келетін жастарымыз жиі кездесіп жатады. Көбінесе мына шетелдің сәнді танымал тұлғалардың есімдеріне өз аттарын өзгертіп жатады. Осыған қатысты не айтасыз? Ондай жағдайлар болып тұра ма сіздің мешітте? Енді жаңағы егер мұсылман адам өзінің жаман аты болатын болса, оны рұқсат еткен өзгертуге. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссалам кезінде де сондай оқиғалар болған. Ол аттары жаман болған кезде сенің атың бәленше Абдулла деген, Абдурахман, иә? Алланың құлы деген сияқты сондай есімдерге ауыстырған. Бірақ қазіргі шетелдік аттарға ауыстыру ол дұрыс емес. Пайғамбарымыздың хадисі бар. Қандай да бір адам бір қауымға ұқсағысы келсе, солармен бірге тіріледі деген. Егер де ол жаман болатын болса, солармен бірге тіріледі. Яғни жаңағы біздің өзіміздің жаңа дұрыс қазақи атты таңдаса болады. Негізінде ата-ананың міндеті ғой. Жаңағы қызды ұзату, ұлға жаңағыдай жар таңдап беру, жаңағыдай жақсы көркем есім қою дейді. Адамға жаңағы өзінің есімі де әсер етеді екен. Сондықтан жаңағы осы үш нәрсені адам ұмытпау керек. Түсінікті. Облыстық орталық Нұрғасыр мешітінде наиб имам болып қызмет атқарасыз. Осы орталық мешіттің жұмысы туралы айтсаңыз, қазір қандай іс-шаралар атқарылып жатыр, алда қандай ауқымды іс-шаралар тұр? Иә, осы жаңағы бірінші жаңағы балалар күнінде жақсы шара өткізіп, жаңағы балаларға бір қуаныш сыйладық. Жаңағы пайғамбарымыздың бұл да бір сүннеті ғой, сүннет амалы. Жас балаларға өз жерге жаңағыдай толық балалар келе ма, жоқ жаңағы жетім жесі балалар келеді, жаңағыдай ойын ойнап көңіл көтеріп бір кішкене сергіту мақсатында осы балалар күнінде жасында шара ұйымдастырдық. Енді алдымызда Алла амандық болса Құрбан айт мерекесі келе жатыр, мұсылманның мерекесі.
Soğanda kazır jay-jay dayınıklar jürüp jatır. Kazır endi özümüzde meşittin içinde imamlarımız her bir salanın, her bir bağıtta özleri igeret. Sol salada her özünün jumıslarını jasap jürgüzüp atkan jayı var. Endi kıska, kıstan çıkkandan kiyin janjakta jağanday жаңа һәрлеу, өңдеу, жаңа сондай жұмыстары жүріп жатыр. Түсінікті. Біз енді мешіт деген кезде көбінесе имамды көз алдымызға елестетеміз, уағыз айтып отырған имамды елестетеміз. Дегенмен білуімше, мешіттерде жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында түрлі бөлімдер бар. Әсіресе мына күрделі сұрақтарға жауап беретін пәтуа бөлімі де бар екен, пәтуа шығаратын. Осында мешіттегі мұсылмандар діни басқармасындағы қызметтер туралы айтсаңыз, ең жоғарғы сатысы қандай жалпы бұл басқарманың? Енді бір жоғары саты дегенде бір жерде басшымыз бар. Ол басшы жаңағы біздерге жаңағы қоластындағыларды енді жұмыстармен бөліп отырады. Енді бір қазіргі айтқаныңызды өзіңіз айтып кеткенде 5 бағыт бар. 5 бағыттың ішінде жаңағы пәтуа бөлімі кіреді, қайырымдылық бөлімі кіреді, білім бөлімі кіреді жаңағы. Және де осы өңірімізде батыс өңірінде қатты өршіп жатқан жаңағы жатағымдар деп айтамыз. Сондайлар жұмыстар бар. Пәтуа бөлімі жаңағы ішкісінде өзінің жаңағы неке мәселесі, отбасылық жағдай келеді. Жаңа одан кейінгі ізгі қоғам дегенімізде жаңағы қайырымдылық қорлар келеді. Жаңағы Рамазан айында болсын, қандай да бір жаңағы берген зекеттің ақшалары бар, соларды үлестіру жетім жесірлерге сондай оразаның алдында басталады, жаңағы тізімдеу. Содан оразаның соңына қарай сол түскен садақа, зекет ақшаларының бәрін сол жаңағы қазір жиелде әр жасаған шараны қазір түсіріп баяндап отырады. Сондай шаралар бар. Жаңағы одан кейін білім саласы бар. Білім саласында жаңағы жалпы білімге қарайды. Баланың жаңағы келіп кетуі, сабағын оқуы, қандай сабақтар, дәрістер болып жатқан сондайларда сондай бөлімше бар. Одан кейінгі қазіргі өзіміздің еліміздегі жатағым экстремизм, терроризм деп қазір танылып отырған сондай бөлімдер бар. Түсінікті, енді экстремизм, терроризм деп жатсыз ғой. Деструктивті діни ағымдар біздің облысымызда бірнеше аудан бар, осындай деструктивті діни ағымдар көбейіп кеткен. Олармен жұмыстар қалай жүріп жатыр? Жалпы деструктивті діни ағым өкілдерімен кездесіп, олармен сұхбаттасып, оларды түзу жолға салу мақсатында жұмыстар атқарылды деп жатады. Дегенмен ол ағымға еріп кеткен кісілер сіздермен сұхбаттасуға келісе ме? Жалпы сөйлесуге келісімін бере ме? Иә, неге бермеске? Енді біз енді ол біздер ол мұсылман бауырымыз ғой. Біз оларға жаңағыдай жаман нәрсені етпейміз. Біздің жолымыз, бағытымыз, бағдарымыз біреу. Мүмкін салаларымыз, жұмыстағы салаларымыз бөлек шығар, бірақ біздің мақсатымыз, ниетіміз Алланың разылығына жету. Ешкім басқа жолмен кетіп баратқан жоқ, бір Құдайдың разылығы үшін. Бірақ бір түсінбейтін мәселелер бар арамызда. Енді ол жаңағы деструктивті ағымдағылар, олар өздерінің дәлелдерін алып береді. Біздер өзіміздің дәлелімізді әкеп, кітаптен дәлел деп айтамыз да, міне осындай осындай. Енді ол аудан кейін қабылдай ма, қабылдамай ма өзінің еркінде. Бірақ жаңағындай кездесу мәселесінде жаңағындай агрессиялық дейді ғой, жаңағындай қарсылықтар жоқ. Кездесеміз, сұхбаттасамыз, жаңағындай сөйлесеміз, бәрін түсіндіреміз. Олар өздерінің пікірін айтады, біздер өзіміздің пікірімізді айтамыз дегендей да. Бір-бірлеріңіздің дәлелдеріңізді қабылдайсыздар ма? Жалпы сіздер жүгінген кітапқа олар да жүгіне ме? Иә, енді біздер енді білім сауаты бар болатын болса, біздер әрине кітапты айтамыз, кітаптен көрсетеміз. Міне мынандай дәлел бар, сіздердің айтып отқан дәлелдеріңіз осы, бірақ ол мынандай әлсіз келеді. Біздерде мынандай дәлел бар, ол мынандай үкімде осындай деп, осындай дәлелдермен айтамыз. Ал енді білімі төмен жағдайда енді оған не айтасыз? Түсіндіресіз, осында осындай деп. Ол түсінбесе ол өзінің еркінде да. Бір адаммен қанша уақыт жұмыс істейсіздер? Жалпы өздеріңіздің қатарларыңызға қосуға, қайтадан жолға салып жіберуге қанша уақыт кетеді? Жоқ, оны көп уақыт кетеді ғой. Ол адам жаңағы ол бүйтіп бір-екі рет айтқаннан ол көне салмайды. Қандай да бір адам өзінің жүріп жүрген, ұстанып жүрген жолын жоққа шығара алмайды да. Бірақ оларды бауырларымыздың кейбір кезде соқыр сенімен кетіп қалған кездерде болады. Жаңағы адамдар жылдап елін жерін тастап білім алып, тәлім алып келіп, пәленше ғалым айтты мына кітаптан деп жатса, олар жаңағы біздің жаңағы шейх айтты дейді, естідім дейді, ана бауыр айтты дейді, ондай нәрсе жүрмейді негізгісінде. Сол себептен жаңағы сол кезде бір қарның ашатын жағдай жай, сол дәлелдерді әкеп тұрған кезде мойындай алмайтын да, сондай жағдайлар болып жатады. Бірақ ондай жолға түсіру, келтіру деген нәрсе ол көп уақытты талап етеді.
түсінікті. Енді шейх айтады деп қарсы шығады деп жатсыз ғой. Шейх деген кім жалпы? Өзіміздің діліміз, тілімізде, өзіміздің ділімізде бұл қызметтің, бұл дәреженің діндегі баламасы бар ма? Иә. Енді шейх деп айтқанымыз, бұлай араб тілінен айтқан кезде шейх дегеніміз ол үлкен қарт кісілерге айтады. Негізінде. Бірақ қазіргі таңда оны ғұлама ғалымдарға қолданып кеткен. Енді ол құрметтеу мәселесінде Şeyh deydi, Maulana deydi, jandı hürmetli degen sıyaqta sonday mağınalarda aytıp atat. Şeyh deyimiz jalpı aytqan kezde qazirgi taŋdağı sol ğalımdarğa, ğulama ğalımdarğa qolanıp ketken. Tüsinikti. Endi ol şeyhtar bizim oblısımızğa kelip awdandarımızğa barıp jatqan joq şığar. Olardan aqparatta qalay alıp otır endi bir ğana internetteki wağızğa sene bermeydi qoy. Suraqtar bolat, aqparatta qaydan alat. Endi jalpı bul kisiler çet memleketten жалпы осы Сауд Арабия мемлекетінде жаңағы ислам университеті бар. Сөзден жаңағы біздердің менталитетімізге келмейтін, біздердің жаңағындай пәтуаларымызға келмейтін мәселелерді солардан алып, сол ғұлама ғалымдардың сөздерін әкеп бізге алып келіп жатады. Ал енді біздердегі ол осы Орта Азиядағы ғұлама ғалымдарымыз ол мәселеде ондай нелерді бірнеше мәрте дәлелдеп, дәйегін қойып, нүктесін басып тастаған. Bırak şimdi o kişiler, canım bizlerin ustazımız aydı, bizlerimiz canım bağırlarımız aydı deyip sütüp oku batır, böyle batır deyip solarda kaladı. Tüsünüktü. Şimdi körermenimizden kelgen tağı bir soval, özü uağızlarda jeyi qaraytın sekildi. Bir kisinin sorabdı, Zakir Naik deyitin tulğa var, din, Müslüman əlemi jaqsı tanıydı. Osı kisinin uağızlarını tyngdap jürmün, jalpı Müslümandar dini basqarması bul kisini tyngdauğa ruxsat bereme deydi. Zakir Naik de kazirgi taŋda ruxsat bermeydi. Не себепті? Мен оның жаңағы біріншіден сенім мәселесінде адамдар көп таятыны жаңағыдай дәретті қалай алу деген мәселе емес. Осы ақида сенімінде, ақида мәселесінде көп жолын тайып кетіп жатады. Сол себептен Закир Найқты негізінде тыңдамаған абзал. Түсінікті. Енді рұқсат етілмеген жандардың уағыздары әлеуметтік желілерде, интернетте жиі таралады ғой. Қазір заман дамыған, түрлі ақпарат көздерін бұғаттап тастауға болады, сайттарды бұғаттап тастауға болады. Осы бағытта сіздер бір жұмыстар атқарып жатсыздар ма? Иә, ол жаңағы бұл бағыт-бағдарда Дін істері басқармасы жұмыстанып жатыр. Оны жаңағы кезінде біздер бір сол салада болған кезде жаңағы біздердің Қазақстанда осы рұқсат етілмеген сайттарды Sözde özünün nesi var, adamlarga bölüp beret. Boğattau meselesinde. Boğattap da sağa bolat. Bırak ol, boğattau nerse, uaqtı talap edip görünüz ba? Onun bir özünün jawab jatasın, ekinci şıgıp atat. Bırak uaqt kele-kele bol nersede jaŋa qolğa alınıp, bir jüyege arnağa tüsedi. Tüsinikti. Osıdan bir 10 şaqtı jıl burun meşit maŋayında broşuralar, şağın kitapçalar taratıp jüretin jandar bolatın. Kazir olardı mülde körmeymiz tipti. Kede solardan küdüktenip de jatat jatağımnıñ ökili, jatağımnıñ jetegine ketken dep. Kazir olardı körmeymiz. Közi bir jolata joyıldı ma, bir tıyım zaŋ boyunça koyıldı ma? Iyə, ärine kazir jaŋdai. Tipti jaŋa sen uağız nasihatı körüngen jerde barıp ayta almaysıñ. Eger sen jaŋa dinin ökili bolmasaŋ, arnayı tayinlağan adam bolmasaŋ, tipti jaŋa meşitlerimizdiñ özinde arnayı tayinlağan azançı bar. Sol şekilde kazirgi taŋda көшеде қағаз тарату басқа мәселелері жаңағыдай басқа дін өкілдері болсын жаңағы муфтияттан болсын ол нәрсе арнайы бекітілген құжатты түрде сөйтіп қана шығады түсіндіріп жаңағыдай бекітілу керек мөрімен түсінікті уағыз мәселесі туралы мешіттердің уағыз бағдарламасы қалай жоспарланады қай айда қандай уағыз айту керек алдын ала бекітіле ме әлде жамағаттың сұранысына байланысты сұрағына байланысты жауап бере бересіздер ме енді жалпы қазіргі таңда енді жамағатпен ақылдасу мәселесі. Біздер мысалға бір арнамен кете беруге болмайды. Жамағатты жалықтырмау керек. Қазіргі өзекті мәселелер бар. Жамағат бәленбай жылдан бері оқып, біліп оқымаса да, тыңдап-тыңдап жатталып қалған нәрселер бар да. Енді қазіргі таңдарда сол жамағаттан сұрап, жаңағы не нәрсе қызықты мәселе деп сондайды сұрап, кеңесу арқылы дәрістерді қойып жатамыз. Түсінікті. Қорытынды сұрақ, қазіргі біздің Ақтөбенің жамағатында, облыстық орталық Нұрғасыр мешітінің жамағатында ең өзекті тақырыптар, ең жиі қойылатын сұрақтар қандай? Қазіргі жиі қойылатын тақырып адамдардың көп жаңағыдай шикаят етіп ренжіп келетін мәселесі жаңағы ажырасу мәселесі. Көптеген жастар жаңағы ажырасып жатады. Басқа біреуге кетіп қалып жатады. Біраз бала тапқаннан кейін қызығы кетіп қалып жатады деп жатады. Одан кейін екінші мәселе жаңа өзіміз осы
arnamızın basında koyulgan soruların biri bookmaker. Son mesele özüktü meselelerin biri. Olsun derslerden basıp bayağı toğundaydı. Şimdi otbası bozulgandan kiyin, otbası ayıqalganı türlü türlü rençler bayda boladı. Şimdi jana özü haram oyunga barğandan kiyin o semiyası mende janaday sölüspey ajırak tabatat. Olsun iki mesele köbünce jastardan kip koyatın surağı. Atanlarında rençip jılap keretin olsun meselesi boladı. Şimdi bizler şimdi neke kıyğan kizde de jastar qaytamız. Bu şimdi jayğana kız ben jigit siyaqt emessiñdir. Onamay qaldı, ketip qaldıq degen närse emes. Сол себептен отбасы болғаннан кейін бұл бір бөлек әлем. Сол себептен Алла Тағала айтады ғой, сендерді бір-біріңе жұп қып жараттым дейді. Сол себептен бір-біріңе бекем болуларың көресіңдер деп осы мәселені біз айтып түсіндіріп жатамыз. Түсінікті. Өзіңізге жолданған сұрақтардың басым бөлігін қойдық. Уақыт бөліп арнамызға сұхбат бергеніңізге көптен-көп рахмет. Бізде қонақ болған Ақтөбе облыстық орталық Нұр ғасыр мешітінің наиб имамы Азат Ерланұлы. Ал Иман Нұрының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Дініміз берік, иманымыз кәміл болсын.